Достар, сәлем! Сендермен бүгін Рай KZ. Бүгін мен трамплиннен секіруден әлемдік рекорд жаңартпақшымын. Сендер бұл әдісті білесіңдер ма? Так, маған поддержка беріп қойыңыздар. Ал кет, ал кеттік, достар! Секіреміз, секіреміз. О, мә, аспанға ұшып кеттім ғой мен! Мә саған! Бұлай да секіруге болады екен ғой! Вау, керемет! Қазір, ой, ой, давай, секір, секір! Ал енді дайындалыңдар. Escape-ті басамыз и respawn. Вау, вау, қараңдар, достар, қалай ұштым мен! Даң! Бірақ айналып жаман құлаймыз жерге. Жақсы, жақсы, жақсы! Ойбай, ауырып қалды ау басым! Үй, басым әбден айналып кетті ғой деймін. Жаман құлады че-то бар ғой. Ей, тұр, қазір екінші мүмкіндік жасаймыз. Тұр, көке! Достар, осылай секіргендер болса, пікір жазып қалдырып отырыңдар. Ал біз кеттік екінші мүмкіндікке. Так, секірейік трамплинге. Тура жаңағыдай секірген кезде escape-ті басып, respawn-ды басып кетеміз. Осы жолы жаңағыдан да жақсы секірсек екен. Кеттік! Escape, respawn. Мә саған, мә! Базаны қараңдар, қайда қалды! Мә саған! Брукхейвенді қудыртып жібердік қой кәдімгідей. Так, тағы бір мүмкіндік, достар, көрейік. Екіншісі керемет болды, просто жаңағыдай аяққа түспегеніміз жаман болды. Ой, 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 ё-моё, бассейнге құлап кеткенім болмады. Мә, қазір тағы да қайталаймыз басынан. Осын соңғы, үшінші мүмкіндігімде мүмкін тағы да рекордымды жаңартармын. Кеттік! Escape, respawn, хале, оп! Ё-моё, бұл жолы да алысқа лақтырды. Достар, видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып, қолдап отырыңдар.